Hi everyone, how are you? Today we learn about to be. Бүгін to be етістігі жайлы үйренетін боламыз. Бұл өте маңызды етістік. Яғни бұл қазақ тілінде біз олай орыс тілінде де айтпаймыз. Тек осы ағылшын тілінде осы to be етістігі бар. Бұны дұрыстап меңгеріп алсаңыздар, алдағы уақытта да бұл көп жерде қажет. Сондықтан мұқият қарап отырыңыздар. To be етістігі осы шақта қалай болады? Яғни бірінші есімдіктер бойынша жіктейміз. I-да to be етістігінің am деген формасы келеді. I am. Яғни я есть деп аударылады. Мысалы, мен мұғаліммін дегенді осы біз to be етістігі арқылы жасаймыз. Орысша айтсақ та, я учитель. Ешқандай to be етістігі керек жоқ. Бұл to be етістігін прямо, яғни перевод деп айтамыз ғой, дәл аударсақ, я есть учитель деп айтқан сияқты боламыз. I am a teacher. Яғни бұл міндетті түрде айтылу қажет. Бірақ біз я есть учитель деп аудармаймыз, тек бұны аударған кезде я учитель деп аударамыз. Бірақ бұл міндетті түрде болу керек сөйлемде. Келесі, бұл мұғалім осы сөйлемді талдай берейік. Келесі, сен, яғни сіз мұғалімсіз. Сен, сіз, сендер, сіздер деген ағылшында you болады. Осы туралы есімдіктер жайлы менің видеом бар. Көрмеген болсаңыз, қарап шықсаңыз болады. Яғни you-да to be етістіктің a деген формасы келеді. Яғни you are. Яғни сіз мұғалімсіз. Қалай болады? You are teacher. You are teacher, yeah? Жақсы, келесі, және үшінші жақ деп айтамыз. Ол he, she, it. Үшінші жақта to be етістігінің is формасы келеді. Мысалы, he is a teacher. Ол мұғалім. Немесе she is a teacher. Естеріңізге сала кетейін, he жаңағы ұлға қолданамыз, she-ді қызға қолданамыз. Екеуін бірдей ол деп аударылады. Яғни орысша she она, he он. Жақсы, келесі көпше түрде қалай пайдаланамыз? Көпше түрде a, to be етістігінің a деген формасы келеді. Мысалы, жаңағы сендер, сіздер дегенде you болды ғой. You are, олар, they are, біз, we are. Яғни олар мұғалімдер. They are teachers. Біз мұғалімбіз, we are teachers. Жақсы, бұл to be етістігінің осы шақтағы жіктелуі. Алдағы уақытта сіздермен to be етістігінің өткен шақта қалай жіктелетіні туралы айтатын боламын. Сондықтан видеоларды қарап жүріңіздер. Ағылшында бірге үйренейік. Goodbye.